Мемлекет башысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы басқармасының төрағасы Ахметжан Есімовті қабылдады. Кездесуге сондай-ақ KCA International компаниясының башысы Хуан Чу және Symbol Construction компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы Тамин Жи қатысты. Ахметжан Есімов президентке көрме нысандарындағы құрылыс жұмыстарының барысы мен павильондарды көрмеден кейін пайдалану мәселелері жөнінде баяндады. Осы орайда елбасы халықаралық көрменің ең негізгі мақсатының бірі жаңа энергетикамен таныстыру мүмкіндігі екеніне тоқталып, бұл идея Қазақстан павильонында кеңінен көрініс табуы тиіс екенін айтты. Я считаю, основной момент это показать нам идею новой энергетики. И мы это будем показывать в главном павильоне в шаре. На прошлой встрече вы докладывали, я слушал, и мне это понравилось. Теперь настало пора осуществлять. Сәулет және дизайн тұрғысынан сондай-ақ нысанды жасау барысында қолданылатын технологиялар жағынан сфера айшықты ғимарат болады. Біз оны Париждің Эйфель мұнарасы немесе Сидней опера театр сияқты әлемге әйгілі брендке айналдыруды жоспарлап отырмыз. Ол Астананы күллі әлемге танытатын бірегей ғимарат болады. Біз бүгін барлық қабаттардағы бөлшектерді таныстырдық. Солардың бірінде инновациялар мен жаңа идеялар сондай-ақ Астананың 2050 жылғы макеті де қамтылған.